көптеген кәсіпкерлер, бастаушы кәсіпкерлер осы сұраққа жауап бермейді. Экономика заңдылығы сұраныс болса, ұсыныс болады. Сізге ең аз шығын қажет ететін бизнес жаңағы онлайн бизнес. Бизнесті немесе өзіңіз блогыңызды жүргізгіңіз келсе, осы ірі платформалармен жұмыс істеген дұрыс деп ойлаймын. Армысыздар. Жаңа технологиялар әлемдік экономиканың құрылымын жыл санап өзгертіп келеді. Әсіресе дүйім жұртты әбігерге салған COVID-19 инфекциясы электронды сауданың дамуына ерекше ықпал етті. Дәстүрлі форматтағы кейбір дүкендер жабылса, интернет дүкендер керісінше өткен жылды олжалай аяқтады. Онлайн бизнесті жүргізудің ерекшелігі неде? Кәсіпкерлікті жаңадан бастағандарға интернет сайт ашқан тиімді ме? Бүгінгі бағдарламамыз осы тақырыпқа арналады. Онлайн бизнестің бір ерекшелігі кез келген Қазақстан Республикасының азаматы өзінің Алматыдан болсын, ауылдан болсын өз бизнесін жүргізе алады. Ешқандай орысша айтқанда границалар жоқ интернет арқылы. Егер офлайн бизнесте сіз белгілі бір жерге мысалы белгілі бір жерде ғана жүргізе алсаңыз, онлайн бизнес арқылы сіз қарапайым мысал келтірейін, Алматыдан отырып Астана, Өскемен сияқты қалаларға өз товарын сатасыз және бүкіл әлемге де сата аласыз. Ең бастысы сату жолдарын білсеңіз болды. Экономика заңдылығы сұраныс болса, ұсыныс болады. Ол товар алынады. Сол кезде бизнес те жүреді. Сондықтан бірінші бизнесті бастамастан бұрын сұранысты анықтап алу керек. Қандай товарға, қандай қызметке сұраныс, сіз соны бастап тестілесеңіз, ол бизнес міндетті түрде жүреді. Бизнес модель және қаржылық модель дейді. Бизнес модель дегеніміз не? Мысалы, сіз бизнесті қалай жасайсыз? Бизнес модель. Мысалы, сіз тамақ жасайсыз. Тамақ жасап, ақша табудың әртүрлі тәсілдері бар. Мысалы, сіз онлайн тамақ сатасыз, немесе офлайн. Немесе сізге доставка бола ма, жаңа үйге жеткізіп алу тамақты да? Немесе сізге адамдар жаңа тұтынушылар өздері келе ма сізге? Сол асханаға. Сол сұраққа сіз жауап беруіңіз керек. Ол сұраққа жауап бергеннен кейін сіз мысалы жаңа анықтайсыз, сізде қандай бизнес болады және ол бизнеске қанша ақша қажет болады ашу үшін. Сізге ең аз шығын қажет ететін бизнес жаңағы онлайн бизнес. Енді мысалы жаңа қаржылық модель дедік қой, қаржылық модель дегеніміз ол мысалы сіз бизнес B2C, B2B, B2G дейтін бар. B2C дегеніміз ол бизнес to customer. Кастомер жай тұтынушылар, физлица дейді ғой, жай физлица. Сіз мысалы жай адамдарға жұмыс жасайсыз ба? Немесе B2B дейтін бар, бизнес to бизнес. Бизнес to бизнес, сіздің бизнесіңіз басқа бизнеске жұмыс жасайды. Мысалы, сіздің жаңа тамақ жасайтын компанияңыз басқа компанияларға енді обед кезінде тамақ келеді. B2G дегеніміз ол бизнес to government. Government дегеніміз ол үкімет. Сіз мысалы тендерге қатысып жаңағы осы асхана мысалы ашам деген сияқты мысалы тендер ұтып алып осында асхана ашуыңызға болады. Сонда мысалы жаңа қаржылық модельдің үш тәсілі бар деп айтуымызға болады. Осы сұрақтарға жауап бергеннен кейін өзіңіздің тұтынушыңызды анықтаңыз. Яғни болашақ клиентіңіздің портретін жасауыңыз керек. Ол кім, қай жерде тұрады, жасы қаншада. Бұл онлайн бизнес үшін өте маңызды қағида. Тұтынушыңызды жақсы анықтай білсеңіз, жарнамаға жұмсалатын шығын азаяды. Ең біріншіден маркетинг құралдарын дұрыс меңгерген дұрыс. Маркетинг құралдары дегеніміз ол ең біріншіден сіздің клиентіңіз кім? Ол оған қандай жаңа қызмет керек, ол клиенттің қандай проблемасы бар, соны біліп алу керек. Көп деген кәсіпкерлер, бастаушы кәсіпкерлер осы сұраққа жауап бермейді. Олар бірден бизнес аша салады, сосын жүреді, неге бизнес, неге тұтынушы жоқ, неге клиент жоқ мысалы, да? Неге табыс жоқ? Себебі мен айтайын, олар өзінің тұтынушын анықтаған жоқ. Ол сұрақтарға біз не үшін жауап береміз? Егер сіз мысалы Инстаграм арқылы жарнама беретін болсаңыз, немесе Гугл арқылы жарнама беретін болсаңыз, ол жақта жарнама берген кезде мынандай енді жарнаманы кімге көрсетеміз дейтін мынандай шығады. Сіз қарайсыз, мысалы ол жасы нешеде? 18 немесе 25 жас аралығында. Ол не үшін? Сіз жаңағы шығынды азайту үшін. Себебі сіз мысалы жарнама дегеніміз ол шығын ғой. Сіз жарнама ақша бөлесіз. Енді егер сіз барлық адамдарға мысалы Қазақстанда қанша адам бар, барлық адамға жарнама көрсетсеңіз, онда сіздің жаңағы ақшаңыз жетпейді.
Онлайн-бизнестің тағы бір тиімділігі – кеңсе жалдауға кететін шығын қысқарады. Бірақ бірден интернет сайт ашуға сықпаңыз. 90-шы немесе 2000-шы жылдары өндірген таварды өз сайтыңыз арқылы сату жеңіл және тиімді болған. Қазіргі таңда бұл әдіс өміршендігін жоғалтып келеді. Ірі платформалар Google, Яндекс сияқты платформалар қазір поискта ең ірі ойыншылардың және сол сайттарға көп кіретін сайттарды көрсетеді. Өз жеке сайтыңды нөлден бастасаң, қазір өте қиын ақша қажет етеді. Жарнама, блогерлар сатып алу, SEO настройка жасау, оның бәрі үлкен қаражатты қажет етеді. Кәсіпкер Максим Адьянов автокөліктерге арналған клемше тігеді. Бұл істі бастауда қызық. 2012 жылы автосалоннан машина алып, Ева клемшесін іздейді. Табылғаны көңілінен шықпайды. Ақыры Ресейден алдырады. Нарықты зерттеген соң өзі тігін цехін ашады. Соңғы жылдары онлайн саудаға көңіл бөліп отыр. Давайте скажем, цифра была 10 тысяч долларов. Бұл кәсіпті 10 000 доллармен бастадым. Оған құрал-жабдық материал сатып алдым. Пандемия кезінде онлайн тапсырыс берушілер көбейе бастады. Интернетке ден қою керек екенін түсіндім. Онлайн покупки. Мы поняли, что нужно приходить в интернет. Өте қолайлы, өткені уақытты көп алмайды. Тек қана Алматы қаласы емес, және де басқа қалалардан да заказ түседі. Тапсырыс, яғни, ол тапсырыс тоже жаңады интернет желілері арқылы. Сонан кейін, оны жасағаннан кейін біз сол берген адреске автокөлік арқылы, немесе жаңадай пойыз арқылы жібереміз. Интернет арқылы кез келген нәрсені сатуға болады. Ең бастысы, қай жерде сату керек, и қалай сату керек жолдарын білсеңіз, кез келген затты сатуға болады. Ең бастысы, интернетті білу керек, және сататын затыңыздың қай жерде өтетінін анализировать эти программалар білген дұрыс шығар. Сократила наши расходы. Почему? Потому что у нас были... Онлайн сауда біздің шығындарымызды азайтты. Сауда орталықтарының бірінде бутигіміз бар еді. Оны жабу туралы шешім қабылдадық. Бұрын жалға төліп келген ақшаны қазір жарнамаға жұмсап отырмыз. Аренды и зарплаты сотрудникам направили на рекламу. Максимнің автоклемшелері сапасы жағынан өзгелерден еш кем емес. Кәсіпкер интернеттің көмегімен әуелі Қазақстанның өңірлерін игерсем дейді. Содан соң тамады және басқа да шет мемлекеттерге товар сатуды жоспарлап отыр. Егер сіз бұл саладан ешқандай хабарыңыз болмаса, қарапайым халық айтарым, бизнесті немесе өзіңіз блогыңызды жүргіңіз келсе, осы ірі платформалармен жұмыс істеген дұрыс деп ойлаймыз. Осы сайттар арқылы көп клиент келеді. Өйткені олар поискте жиі шығады, және бұл сайттар өте жақсы брендтелген, таниды адамдар. Сайттардың посещаемости күнделікті өте жоғары. А егер сіз нөлден бастасаңыз, сізде бұндай поток болмайды. Қазақстанда смартфон пайдаланушылардың саны күн санап өсуде. Бүгінде мектеп оқушыларынан бастап, зейнет жасындағы адамдарға дейін әлеуметтік желінің тілін жақсы біледі. Демек, интернет дүкендердің қызметіне деген сұраныс арта беретіні сөзсіз. Таргет жарнама дейміз, блогерлік жарнаманы қолданатын болса, онда сатылымды артады бізде, одан бөлек клиентінде оп-оңай көбейте алады. Бізде бизнес бар, қызмет бар делік, оны упаковать ете білу керек. Ол әлеуметтік желідегі парақшасы, тавардың сапалы болуы, суретінің сапалы болуы, пакет дейміз, визитка дейміз, сайт дейміз, соның бәрі жүйелі түрде болса, ол екінші жолы сатылымды арттырды. Ағылшын тілін немесе басқа орыс тілін меңгеретін болсаңыз, сіз өзіңіздің бизнесіңізді басқа мемлекеттерде аша аласыз. Мысалы, басқа мемлекеттегі адамдарға сіз өзіңіз жаңа тауарды немесе қызметіңізді сата аласыз. Ол үлкен мүмкіндік менің ойымша. Сервистердің дамуы арқасында қазір онлайн торговляда параллель дамып келе жатыр. И қарқым өте тез. Жыл сайын бір 10-15% бар шығар деп ойлаймын. Мына бір статистикаға назар салсақ, соңғы жылдары қазақстандықтардың қолма-қол ақшасыз операцияларының көлемі 2,5 есеге өскен, яғни 14 триллион теңгеден 35 триллион теңгеге дейін ұлғайған. Егер сіз бизнеспен айналысам деп шешім қабылдасаңыз, бірден онлайн форматқа бейімделгеніңіз дұрыс. Өйткені бұл заман талабы. Ісіңіз оңға бассын, сау болыңыздар.